осы мешіттің жанында кітап сатып алдым. Намаз оқып үйренген қазақстандықтар, қазақстан діни басқармасының мектептері. Соның ішінде өзім сол кітаптан үйрендім, намаз оқуды. Соның ішінде 3-4 рәкатта Фатиханы оқу айтылады да. Ал осы бір-екі күнде мен естідім, Фатиханың орнына 3-4 рәкатта Фатиханың орнына тәсбих айту болады, сол дұрыс па? Иә. Енді Фатиха сүресін оқу бұл сүннет амал 3-4 рәкаттарында. Ал енді егер ол орындалмай бара жатса, тәсбих айтсаңыз да болады. Бірақ бұл деген сөз әдейі сол Фатиханы оқымай тәсбих айту дұрыс емес. Бұл білмейтін адамға айтылатыны. Мысалы дейік, сіз бір имамға ұйыдыңыз, имам енді ұйысаңыз, оның артынан іш нәрсе оқымайсыз, үндемей тұрасыз. Ал бірақ үйге келгеннен кейін енді анау Фатиха сүресіне қарап тұрып, енді алдыңызға бір қағазға жазып қойып тұрып қарап намаз оқысаңыз болады. Бірақ сол қарап тұрғанда кейде ұмытып қаласыз, кейде соны дұрыс жаттамаған болсаңыз, сол орындарда тәсбих айтып, яғни Алланы мақтайтын сөздер айтып, субханалла, альхамдулилля, аллаху акбар деген сияқты сөздер арқылы да тұра қойсаңыз болады сол жерлерде. Бірақ Фатиха сүресін әдейі тастап кетуге болмайды. Ғалымдардан дәлел емес, Мұхтасар Уиқаяда, Хидая деген авторитет кітаптарында жазылу бойынша тәсбих айтса болады деген сөз бар. Ал негізі оны әдейі тастау дұрыс емес. Әл-Мәруа, Алла Тағаланың қонақтарына жүйелі әрі сапалы қызмет көрсету біз үшін үлкен абырой.